Номері 15-ші дәріс. Тақырыбы. Бірнеше сөзден тізбектілікке арналған сөз қапшығы. Жоспары. Энграмманы қолдану және алу әдістері. Алдын ала өңделген мәтіннен белгілерді алу. Сипаттамалардың бөлінуі. Энграмманы қолдану және алу әдістері. Энграмма N элементтердің тізбегі. Семантикалық тұрғыдан бұл дыбыстардың, буындардың, сөздердің немесе әріптердің тізбегі болуы мүмкін. Іс жүзінде энграмма сөздер қатары ретінде жиі кездеседі. Тұрақты сөз тіркестері коллокация деп аталады. Екі тізбекті элементтердің тізбегі жиі биграмма деп аталады. Үш элементтің тізбегі триграмма деп аталады. Кемінде 4 және одан жоғары элементтер энграмма ретінде белгіленеді. N тізбекті элементтер санына ауыстырылады. Энграммаларды жалпы пайдалану. Энграммалар өз қолданылуын жалпы ғылымның кең саласында табады. Олар мысалы теориялық математика, биология, картография саласында, сондай-ақ музыкада қолданылуы мүмкін. Ең жиі энграмманы пайдалану келесі салаларды қамтиды. Кейіннен суреттегі жердің қай нақты бөліктерін шешу үшін қарыштан жердің жер серіктік суреттерінің серияларын кластерлеу үшін деректерді алу. Генетикалық тізбектерді іздеу. Генетика саласында ДНК үлгілерінің жануарлардың қандай нақты түрлерінен жиналғанын анықтау үшін қолданылады. Компьютерлік сығу. Іздеу жүйелеріндегі деректерді индекстеу үшін энграмма пайдалану арқасында әдетте дыбыспен байланысты деректер индекстелген. Сондай-ақ энграммалар табиғи тілді өңдеуде кеңінен қолданылады. Табиғи тілді өңдеу қажеттілігі үшін энграмманы пайдалану. Энграмманың табиғи тілді өңдеу саласында негізінен ықтималдық модельдер негізінде болжау үшін қолданылады. Энграммалық модель энграмманың соңғы сөзінің ықтималдығын есептейді. Егер барлық алдыңғылар белгілі болса, тілді модельдеу үшін осы тәсілді қолданғанда әрбір сөздің пайда болуы тек алдыңғы сөздерге байланысты болады деп болжанады. Энграмманы басқа қолдануы плагиатты анықтау. Егер мәтінді энграммамен ұсынылған бірнеше шағын фрагменттерге бөлсе, оларды бір-бірімен оңай салыстыруға және осылайша талданатын құжаттардың ұқсастығы дәрежесін алуға болады. Энграммалар жиі мәтін мен тілді санаттау үшін пайдаланылады. Сонымен қатар оларды мәтіндік деректерден білім алуға мүмкіндік беретін функцияларды жасау үшін пайдалануға болады. Энграмманы пайдалана отырып, дұрыс жазу ережелі қателіктері бар сөздерді ауыстыру үшін кандидаттарды тиімді табуға болады. Google ғылыми зерттеу жобалары. Google зерттеу орталықтары зерттеулер мен әзірлемелердің кең ауқымы үшін энграммалық модельдерді пайдаланды. Оларға бір тілден екінші тілге статистикалық аударма сөйлеуді тану, орфографиялық қателерді түзету, ақпарат алу және тағы басқа жобалар жатады. Осы жобалардың мақсаттары үшін бірнеше триллион сөздерден тұратын мәтіндік корпустар пайдаланылады. Google өз оқу корпусын құруды шешті. Жоба Google Terracorps деп аталады және ол жалпы қолжетімді веб-сайттардан жиналған 1 триллион 24 миллиард 908 миллион 267 мың 229 сөзден тұрады. Энграмманы алу әдістері. Энграмманың жиі қолданылуына байланысты әртүрлі есептерді шешу үшін, оларды мәтіннен шығару үшін сенімді және жылдам алгоритм қажет. Энграмманы алу үшін қолайлы құрал мәтіннің шектеусіз өлшемімен жұмыс істеуге, қолда бар ресурстарды тез және тиімді пайдалануға қабілетті болуы тиіс. Мәтіннен энграмманы алудың бірнеше әдістері бар. Бұл әдістер әртүрлі принциптерге негізделген. Жапон тіліндегі мәтіндер үшін Нагуа 94 алгоритмі, Лимпел, Зива, Велч алгоритмі, жұрнақтық массив, жұрнақтық ағаш,
Invertirlengen indeks. Sintaksistik engrammalar. Sintaksistik engrammalar mätinin sızıqtı kırılımımen emes, sintaksistik tәуелділік ağaçlarındağı немесе құрамдас ағаштардағы жолдармен анықталатын энграммалар. Мысалы, экономикалық жаңалықтар қаржы нарықтарына елеусіз әсер етеді деген сөйлем оның тәуелділік қатынастарының ағаш тәрізді құрылымына ере отырып, синтаксистік энграммаға түрлендіруі мүмкін. Жаңалықтар экономикалық әсер елеусіз әсер нарықтарға қаржылық және басқалар. Синтаксистік энграммалар сызықтық энграммаға қарағанда синтаксистік құрылымды бейнелейді және сызықтық энграммалар сияқты тек сол қосымшаларда, оның ішінде векторлық модельдегі белгілер ретінде пайдаланылуы мүмкін. Синтаксистік энграмманы қолдану стандартты энграммаға энграмманы қолданудан гөрі, мысалы, авторлықты анықтау үшін белгілі бір есептерді шешу кезінде жақсы нәтижелер береді. Алдын ала өңделген мәтіннен белгілерді алу. Энграмманың мысалы. Энграмманың құндылығы сөз тәртібін сөз қапшығына қарағанда ескеруге мүмкіндік береді. Бұдан басқа энграмманы қолдану сөз тіркестерін есепке алу арқылы белгі кеңістігін кеңейтеді. Сондықтан қарапайым модельдер сөз қапшығымен салыстырғанда күрделірек заңдылықтарды іздеу үшін қызмет ете алады. Энграммаларды әріптік және сөздік деп бөлуге болады. Сөздік энграммалар деп N қатар тұратын токендердің жиынтығы түсініледі. Токенизация мәтінді сөздерге бөлу. Бұл сөздер тыныс белгілері, абзацтардың шекаралары және тағы басқа емес. Машина мен оқытудағы оның пайдалылығы факторына тікелей жеткізу. Адам мәтінді әріптер ағын емес, сөздер ағыны ретінде қабылдайды. Энграмма арасында бөлуге болады. Униграммалар бір токеннен тұратын жиынтық. Биграммалар қатар жүретін екі токеннен тұратын жиынтықтар. Триграммалар қатар сөздік үш токеннен тұратын жиынтықтар және тағы басқалар. Оларды машиналық оқыту әдістері мен табиғи тілді өңдеу фразасы мысалында қарастыруды қарастырайық. Сонда униграммалар өңдеу табиғи тілді әдістермен машиналық оқыту, биграммалар машиналық оқыту әдістермен табиғи тілді өңдеу және осылай одан әрі қарай осылай жалғасады. N параметрін таңдауға байланысты белгілердің үлкен саны ретінде де алуға болады. Сондай-ақ әрбір мәтін өзінше жеке белгі болып табылатындығына барлығын жеткізуге болады. Бастапқы үлесімдердің астына қиылыстыруды білдіретін болады. Әріптік энграмма мен токен ретінде әріптер қарастырылады. Қалған процестер униграммаға, биграммаға және тағы басқаға бөліну сөздік биграммаларға ұқсас. Сондай-ақ энграмманың кеңейтілген нұсқасына назар аударуға болады. Атап айтқаны, K-skip engram бұл N токендерінің жиынтығы. Мұнда көрші токендер арасында K-дан артық емес токен болуы тиіс. Мысал ретінде бір skip N 2 грамманы қарастыруға болады. Сонда бұрын берілген фраза үшін келесі нәтиже аламыз. Машиналық әдістермен оқыту табиғи әдістермен тілді табиғи өңдеу. Хештеу. Бұл әдісті қарастырар алдында хеш функциясына анықтама беру керек. Сондықтан HX-тан 2-нің N дәрежелі ықтимал мәндерін қабылдайтын хеш функция. Бұл әдіс барлық X сөздерін олардың HX-тан хешіне ауыстыруды және осы хештерді токен ретінде пайдалануды білдіреді. Осыдан кейін бұрын сипатталған сөздер қапшығы TF, IDF, векторизаторы және тағы басқа әдістерді қолдануға болады. Хештеуді қолдану бір қатар артықшылықтарға ие. Бірінші кезекте бұл модельді сақтауды ықшамдау. Бұл жағдайда хеш мәнін нақты сөздің индексімен теңестіруге болады. Мысалы, сөздер қапшығын қолданғанда
сөздер мен белгілер арасында сәйкестікті сақтау қажет. Сондай-ақ осы әдісті пайдалану кезінде белгілер санын қысқарту жүреді. Бірдей хештері бар бастапқы сөздерді біріктіру мүмкіндігі. Тоқтатым сөздер. Тоқтатым сөздер бұл мәтіндердің үлкен көлемінде кездесетін және ерекше мағыналық жүктемеге ие емес сөздер. Әдетте оларға одағай, көмекші сөз, демеуліктер, кейбір есімдік, сын есімдер және басқа да сөз таптары жатады. Сондықтан алдын ала өңделген мәтін тоқтатым сөздерден тазартылады. Мысал ретінде келесі топтарды атап өтуге болады. Одағайлар ау, па, ей, ей, е, уа. Есімдік мен, біз, менікі, сен, сіз, сіздің. Кіріспе конструкциялар айталық, мысалы, жалпы, шын мәнінде. Жалпылама және дәл емес анықтамалар барлығы, шамамен, бір жерде, ереже және тағы басқалар. Сипаттамалардың бөлінуі. Әлбетте мәтіннен сипаттамалардың шексіз санын анықтауға болады. Мәтіннің абзацындағы сөйлем санын санаудан бастап, және де үтір санына да жетуге болады. Басты мәселе қандай сипаттамаларды релевантты деп санауға болатыны. Сондықтан бұл мәселеде логикаға сүйенуге болады және оған сүйене отырып белгілерді іріктеуге болады. Мәтіннен алынатын белгілерді кем дегенде 3 топқа бөлуге болады. Таныс белгілеріне негізделген белгілер, мәтін бірлігі ретіндегі сөздерге негізделген белгілер, жеке таңба, әріп бірлік болатын белгілер. Бірінші топ таныс белгілерін мәтін бойынша бөлуді, таныс белгілері мен мәтіндегі сөздердің символдардың жалпы саны арасындағы өзара байланысты зерттей алады. Екінші топ сөздердің ұзындықтарына, сөйлеудің әртүрлі бөліктерін пайдалану жиілігіне, сөйлемдердің ұзындықтарына, сөздердің маңыздылығына, тоқтатым сөздерге немесе бірегей сөздерге негізделген белгілерді алуға мүмкіндік береді. Үшінші топ салы бас және кіші әріптер арасындағы қарым-қатынасты зерттеуге, миграмманы құруға және басқаларға мүмкіндік береді. Қорыта келе бұл дәрісте энграмманың жалпы пайдалану салалары және энграмманы алу әдістері туралы баяндалды. Сондай-ақ алдын ала өңделген мәтіннен белгілерді алу әдістері және де алынатын белгілердің топтары туралы айтылды. Дәріс соңында бекіту сұрақтары берілген, осымен дәрісіміз аяқталды.